полу бала выбирала, а теперь вокал в ансамбле. Жиги дал соортный дар, жмона за посан, бутагой жудусова, выгубил ше, но глубей кенчим бай. Самое главное, что вы сохранили неуспокоенность, чувство
прекрасное у вас, оно превышает все другие чувства, которые могут быть в этом возрасте. Спасибо вам большое. Действительно, истинное наслаждение. И, конечно же, под опыт Газизана создает Кольген Рукен Рахмет за создание такого хора. Это тоже очень трудно. Очень трудно создать такой большой коллектив, слаженный коллектив. Это большой труд, действительно. Сізді Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдық мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Ауданның қоғамдық мәдени өміріне белсенді қатысқаныңызға, Ұлы Дала өнері ардагерлер хорын құруға және ұйымдастыруға елеулі үлес қосқаныңыз үшін үлкен алғысымды білдіремін. Сізге және отбасыңызға зор денсаулық, табыс пен ынтымақ, бақыт береке және шығармашылық табыстар тілеймін. Құрметпен Алматы қаласы Түркістан ауданының әкімі Ақжаров. Мен мұны біздің коллектив ұжым Ажар Батушев ауданына көз рахмет айтамыз. Бізге көмектесіп жатыр. Мен ойлаймын, әлде де көп көмек көрсетеді. Біздің ұжымымызды ансамблімізді кейбіреді, әлде де жаңадан музыкальный аппарат алып береді деп біз әлде де үміттеміз. Рахмет, марапатыңыз құтты болсын. Әрқалай марапатты жалғастыратын бірекей осы Түркістан ауданы ардагерлер кеңесінің төрайымы біздің Түркістан ауданы әкімінің кеңесшісі Ғалия Асқарқызына бергіміз келеді. Оқып берейік. Әрине, жаңағындай тегіс алғысы хат құрметті Андагулов Есмұханұлына беріледі. Үйлерімізді жақсылық болсын, еліміз тыныштықта аспанымыз ашық болсын деймін. Бәрі үлкен тұрып, тез оқып деймін. Ең жақсы жүресін. Рахмет, тағы да дәл осындай алғысы қатты табыс етеміз. Құрметті Қосанов Жұмағазы Жандайушұлы дейді. Жұмағазы. Өйткені осы ансамбльдің құрылғанына аса кішкене көмегіміз тиді. Осы ансамбльдің атын Ұлы Дала әуендері деп мен өзім арнайы қойған едім. Сондықтан енді бұл арқарай жалғаса берсін деп ойлаймын. Өйткені бұл Түркістан ауданы қаламыздағы ең көне, ең бір алғашқы аудандардың бірі. Қалай 90 жылды тарихы ғой дейді. Сондықтан осы тарих мына ардагерлер комитетінің президентіне сізге үлкен рахмет. Содан кейін мына осы концертті ұйымдастырған осы дворец культура спорт сарайының басшыларына сіздерге рахмет. Өйткені біздің мына өзіміздің үйден киіп келген киімдеріміз, өзіміздің костюмдеріміз. Сондықтан енді бұл біз ойлаймыз. Бізге де костюм аппаратура үлкен сахналарда ұступать етсек, сондықтан мына Ұлы Дала ансамблінің құрылған күні осы есептеледі. Сондықтан осы ансамблінің өмірі ұзақ болу үшін бүкіл мына Қазақстан Республикасының әрбір түкпірлеріне баруға біздің қалалық әкімшілік ұйымдастырса, жақсылап бір бар мына тәуелсіздігіміздің 30 жылдығын әрбір қалаларда кейбір шетелдерге
баруға бізге үлкен тастап берді. Жақсы болғаны еді. Құрметті достар, рахмет сіздерге. Рахмет. Келгендеріңізбен тойымыз тойға ұласын. 30 жылдық мерекеміз, бірақ Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығы құтты болсын. Алғашқы концертіміз. Рахмет сіздерге, келгендеріңізге. Рахмет. Барғандарыңыз құтты болсын. Секции, я пользуюсь вот возможностью всех и артистов, и зрителей. Я поздравляю с праздниками, декабрь, праздничные мероприятия. Вчера вся страна отмечала день нашего лидера, день первого президента Республики Казахстан. И как продолжение, сегодня замечательный праздник подарили нам замечательные самодеятельные артисты. Спасибо вам большое, что вы поддержали зарождающийся национальный хор Туксимского района. И хотела я благодарность выразить не только нашим артистам, которые молодцы, талантливые, а также инициативной группе, о которой сегодня речь шла. Батакос Газизовна, Нурлыбек Болзбаевич, Болзбекович, вот, а также акиму города района Сагынтаеву, Акжарову акиму района, управлению культуры, которые инициативу замечательных наших талантливых артистов поддержали. И сейчас вот благодаря этому мы присутствуем при таком мероприятии. И еще одновременно хотела поблагодарить артистов наших и председателя Совета ветеранов Алатауского района вот, за то, что они нам помогают профессионально именно сформировать национальный хор нашего района, потому что здесь не только наши жители Туксимского района талантливые, но и представители других районов. Спасибо всем огромное. Я хочу по того с Газизовной преподнести скромный букет, потому что вы красивая, талантливая женщина, у вас замечательный город. Всем нашим артистам я желаю творческих успехов, больших концертов, на которые мы будем с удовольствием приходить, и творческого роста.